Үшінші мегаполисте салық төлемеген азаматтардың саны артқан. Бүгінгі таңға дейін 100 мыңнан аса тұрғынның мемлекетке 1 миллиард 700 миллион теңгеден аса берешегі бар. Ісі сотқа кеткендердің саны да жетерлік. Бұл туралы қалалық кірістер департаменті басшысының орынбасары Сапарбек Ешанқұлов бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерімен өткен кездесуде мәлімдеді. Департамент өкілі жиында 9 айдың қорытындысы бойынша мемлекеттік бюджет жоспары 341 миллиард теңгені құрап, 25 миллиард 8 миллион теңгеге артқанын айтты. Салық төлеу мерзімі 1-ші қазанда аяқталғанымен 30 мыңға жуық меншік иесі 264 миллион теңгеден астам салық міндеттемесін әлі орындамаған. Оларға қатысты заңда қарастырылған өндіру шаралары қолданылуда. Жауаптылар кешіктірілген әрбір күнге өсімпұл жүретінін баса айтты. Сол 1-ші қазанда аяқталуына байланысты бізде қазір берешек сома өсіп отыр. Тек жаңа төлеу мерзімі 1-ші қазанда аяқталғанымен бүгінгі таңда бізде қаламызда 30 мыңға жуық меншік иесі 264 миллион теңгеден астам салық міндеттемесін әлі орындамаған. Оларға қатысты заңда қарастырылған өндіру шаралары толық қолданылуда, кешіктірілген жаңа әрбір күнге тиісті өсімпұлдар жүруде қазіргі таңда. Салық берешегін өндіріп алу туралы бізде қазір кірістер органдарымен хабарламалар жолдануда. Хабарламалар 30 жұмыс күнінің ішінде салық төлеушілер тарапынан орындалмаған жағдайда бізде тиісті салықтық бұйрықтар шығарылады. Ары қарай салықтық бұйрықтар 5 күннің ішінде сот орындаушыларының назарына жолданады. Сондай-ақ азаматтардың мемлекет алдындағы салық қарызы 1 миллиард 700 миллион теңгеге жетті. Бұл мүлік, жер және көлік салықтары бойынша 100 мыңнан астам азаматтың берешегі. Сонымен қатар көлік салығын уақытылы төлемеген азаматтар бар. Департамент өкілдерінің полиция департаментімен бірлескен рейдтік іс-шарасы кезінде 43,5 миллион теңгені құрайтын 72 жеке азаматтың көлік құралдары айыппұл тұрағына қойылып, 23 миллион теңгеден астам ақша өндірілген. Одан бөлек жалпы сомасы 1,4 миллиард теңгені құрайтын берешегі бар 23.884 жеке тұлғаның көлік құралдарына шектеу шаралары қойылған, шектеу қойылған. Оның тиімділігі қазіргі таңда өте жоғары көрсеткішті құрап отыр. Тек жаңа осы қазан айының ішінде ғана көліктеріне шектеу қойылған 449 жеке тұлғалар біздің департаментке шектеулерін алып тастау туралы жүгініп, қордаланған 65,9 миллион теңге қарыздарын өтеген. Айта өтейік, мемлекеттік кірістер комитеті 2022 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап ел аумағында жұмыс істейтін е-салық бизнес мобильді қосымшасын іске қосқан еді. Қосымшаның негізгі мақсаты жеке кәсіпкерлердің салық міндеттемелерін орындау рәсімдерін түбегейлі жеңілдету. Бүгінгі таңда 32 мыңнан астам шымкенттік кәсіпкер қосымшаны тұрақты түрде қолданады. Нұрлан Пайызов, Талғат Елеубеков, Асылбек Мансұрхан, жаңалықтар.